Облыстық филармония ұжымы медицина қызметкерлеріне ерекше сый жасады. Алғыс айту күніне орай өнер ұжымы ақалатты абзал жандар құрметіне мерекелік концерт ұйымдастырды. Әсем ән әсерлі би. Бұл пандемия кезінде тынымсыз еңбек етіп қаншама адамның өмірін аман сақтап қалуда қауіпке қарсы тұра білген дәрігерлерге құрмет. Медицина қызметкерлері ел басына күн туған сәтте індетке қарсы келіп алдыңғы шепте болды. Дәрігерлердің осынау еңбегін ескерген филармония ұжымы оларды концертке шақырып көңілдеріне шуақ сыйлады. Осы атаулы күнге, атаулы мерекеге байланысты үлкен ауқымды концерт ұйымдастырылып, халыққа ұсынылып отыр. Кеше ел басына күн туып, осы коронавирус жаман індет басталған уақыттарда осы ақ халатты абзал жандар үлкен халыққа күн түнімен қызмет жасап, біз облыстық денсаулық сақтау басқармасы арқылы келісіп, сол кісілерді шақыртып, сол кісілерге концертті арнап отырмыз. Қазақ еліндегі барлық ұлт өкілдерін осы атаулы күн мерекесімен құттықтаймын. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Шын жүректен атты мерекелік концертке аурухана, емхана қызметкерлері шақыртылған. Адам жанының арашасы болған дәрігерлер мен медбикелер жан жадыратар ән тыңдап, ұйымдастырушыларға ризашылығын білдірді. Құрметтеп, үйтіп бізге алғыс айтып шақырып жатқандарыңызға өте қуаныштымын, рахмет деймін. Концерт керемет өтуде. Жергілікті өнерпаздардың әсерлі шарасынан рухани нәр алған медицина саласының өкілдері қарбалас тірлігіне қайта қосылды. Қысқасы, саулық жарысы болған ақ халатты абзал жандарға қандай құрмет көрсетілсе де артық етпейді. Еламан Жұматов, Сырым Өтегенов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.